Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, Ақсуда полиция қызметкерлері пәтерде қалып қойған үш баланы тауып алды. Балалар тұрмыстық жағдайы төмен отбасыларды аралау рейді кезінде анықталған. Кешқұрым үйіне оралған анасы бұл қылығын Павлодар қаласына жұмыс жасауға кеттім деп түсіндірген. Ал құқық қорғаушылар бұл негізсіз себеп деп отыр. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Белгілі голливудтық фильмде Кевин МакАлистерді ата-анасы жалғыз қалдырғанын көрдік. Бірақ Ақсуда болған жағдай кинофильм емес, шынайы өмір. Бұл жағдай сырттан қарағанда жауапсыздықты білдіреді. Себебі анасы үш баласын пәтерде жалғыз қалдырып, есікті бекітіп кеткен. Нет, конечно. Кезекті рейд барысында полиция қызметкерлері 2013, 2016, 2021 жылы туған балалар тапты. Есікті құтқарушылар көмегімен бұзуға тура келді. Қарнашқан балаларына ата-анасы тіпті азық-түлік қалдырмаған. Тоңазытқыштан тек спирттік өнімдер табылды. Үйдің үлкені кішкентай шақалаққа пакеттегі сүтті берген. Аталмыш факт бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 127-ші бабы 2-ші тармағы бойынша әкімшілік өндіріс қозғалды. Осыған дейін де ол осы баппен жауапқа тартылған. Ата-ана құқығына айыру бойынша да сұрақ қозғалды. Қазіргі уақытта балалар уақытша мемлекеттік мекемеде. Олардың денсаулығына қауіп төнбейді. Их здоровью и жизни ничего не угрожает. Көршілері жағдайдың бірінші болмаған жеткізді. Анасы осыған дейінде балаларды қалдырып отырған. Отбасы жайлы жергілікті органдарды жақсы біледі. Тамыз айында ғана балалардың тұрмыстық жағдайын жақсарту бойынша сұрақ талқыланды. Енді ата-ана құқығынан айыру шарасы ғана қалды. Бізде қазір тұрмыстық жағдайы төмен 38 отбасы тіркелген. Оларда 40-қа жуық бала тәрбиеленіп отыр. Жергілікті мектептерде білім алады. Әрине, профилактикалық шаралар жүргізіледі. Істердің жасалатын алгоритмі бар. Құқық қорғау органдарымен, медициналық қызметкерлермен арнайы іс-шаралар біздің әлеуметтік педагогтармен жасалады. Жыл басынан бері кәмелетке толмаған балаларға қатысты 335 заңды тұлға жауапқа тартылды. Самал Қалиқыз, Александр Логвин, Ертіс ақпарат.